Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы Қазақстан 2021 бірлік, тұрақтылық, жасампаздық сайлау алды бағдарламасын іске асыру бойынша аймақтық комиссия отырысын өткізді. Жиында эксклюзивті білім беру саласындағы қордаланған мәселелерді шешудің жолдары қарастырылды. Өткен оқу жылында аймақта 6936 мүмкіндік шектеулі бала тіркелген. Оның ішінде 6 жасқа дейінгілер 2041 болса, 7-18 жас аралығындағы балалардың саны 4895. Демек, балабақша мен мектеп жасындағы бұл балалар инклюзивті білім алуға құқылы. Бұл бағытта өңірде атқарылып жатқан жұмыстар ауқымды. Қызылорда қаласында 2 инклюзивті балабақша, Қызылорда қаласында 1 мектепте инклюзивтік оқыту жүргізілуде. Оған 152 бала қамтылды. Бұған қоса облысымыздың 33 балабақшада 25 мектепте арнайы және инклюзивтік топтары мен сыныптарда 1117 бала білім алуда. Қалған 26 балабақшада 181 және 234 мектептегі 1368 мүмкіндігі шектеулі бала арнайы мамандардың көмегімен қамтылмай отыр. Десек те, облыста ерекше білім алуға қажеттілігі бар балаларды оқытуда мамандар тапшылығы сезіледі. Мәселенің түйін тарқату үшін құзырлы мекеме тарапынан нақты істер де қолға алынуда. Үстіміздегі жылға аудандық және қалалық білім бөлімдері мен ПМПК мекемелерінің ұсынысы бойынша Арал ауданының мектептерінде 14, Қазалы ауданының мектептеріне 5, Қармақшы 11, Жалағашта 6, Сырдария ауданында 3, Шиеліге 8, Жаңаорғанда 7, Қызылордада 28, жалпы облыс бойынша 82 мектепке арнайы мамандар бөлу қажет. Жалпы облыс бойынша білім беру ұйымдарында 114 дефектолог маман жұмыс жасайды. Балабақша мен мектептерде аталмыш кадрға деген сұраныс жоғары. Бүгінгі таңда осы инклюзивті бағытта бірнеше мекемелер, көптеген білім беру ұйымдары жұмыс жасайды. Қызылорда қаласында 264 мектеп инклюзивті бағытта жұмыс жасап жатыр. Бұл жерде инклюзивті орталығы ашылған. Бұл жерде арнайы педагог ұйымдастырушысы, әлеуметтік педагогы, логопед, дефектолог мамандар жұмыс жасап, көптеген балаларға түсіндіру көмегін көрсетіп отыр. Бұның нәтижелі екені барлыққа мәлім. Мектептерге бұл балабақшаларға ата-аналардың тарапынан өте деген сұраныстар болып отыр. Қазақстан әлемдегі дамыған 30 елдің қатарына кіру мақсатында 2020 жылға орай инклюзивті білім беруді 70%-ға дейін жеткізуді жоспарлаған. Осы республикалық көрсеткішке жетуге бағытталған жұмыстар үшін қажетті қаржы көлемінде нақтыланды. Қазір 78 миллиондай қаржы керек деп тұр. Енді республикалық индикаторға жету үшін бұл бағытта енді алдағы уақыттарда біз республикалық осы білім комиссиясымен және осы облыстық бюджеттік комиссияларым, облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармаларымен және тиісті мынау білім, денсаулық және әлеуметтік қорғау басқармаларымен бірге жұмыс жасайтын боламыз. Заң бойынша мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алуына шектеу жоқ. Әрбір балабақша мен мектеп жасындағы өреннің қатарластарынан қалыспай, сауат ашуына мемлекет үлкен мүмкіндік жасап отыр. Тек бұл ретте ата-ананың баласын оқытуға деген ынта-ықыласы болуы қажет. Ерболат Тұрсынғожа, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.